Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Қаңтардың бірінен Сібір елігі марал, қабан, бұлан сияқты тұяқты аңдарды аулағандарға қатысты қылмыстық іс қозғалады. Бірақ заң талабын елемейтін жандар да бар. Солардың бірі қаңтардың алғашқы күндері қолға түсті. Толығырақ келесі бейнематериалда. Баранина. Күнделікті қойдың етін жеп жүрген жандар үшін алдарында жатқан еттің қойдыкі емес екенін анықтау қиын болмас. Мына жерде 37 жастағы Петропавл тұрғыны шымба әлде өтірік пе екені белгісіз. Полицейлерді сендіріп әлек. Азамат Мағжан Жұмабаев ауданындағы Новый Быт ауылының маңында ұсталған. Көлігінің ішінен тағы мылтық, оқ-дәрілер және пышақ табылған. Осы орайда оның ісі күмән тудырып отыр. Мылтық өзіне тіркелген. Бүгінде аталған факті бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізіліп жатыр. В салоне автомобиля обнаружены. Көліктен мүшеленген ет табылды. Ұсталған азамат тәркіленген ет қойдыкі деп ақталмақ болды. Бұл факті бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексі 337 бабы 3 бөліміне қатысты заңсыз аң аулау бойынша қылмыстық іс қозғалды. Ет сараптамаға жіберілді. Осы орайда айта кетейік, елімізде қаңтардың бірінен бастап Сібір елігі, марал, қабан, бұлан сияқты тұяқтаңдарды атуға, аулауға тыйым салынған. Ал түлкі, қоян, қарсақ, жанат тектес ит пен андатырларды аулауға ақпанның 15-іне дейін рұқсат етіліпті. Ақтолқын Сұлтанханқызы облыстық полиция департаментінің баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.